Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің тақырып негізі түсімдер, кіріс, шығындарды есепке тану және оларды есепке алу. Бұл біздің 9-шы тақырып. Сабақтың мақсаты кәсіпорынның табысы мен шығыстарын тану қағидаларын стандартқа сәйкес үйрену және табыс пен шығыс есебін меңгеру. Қарастыратын сұрақтарымыз 4 сұрақ. Біріншісі, осы жаңа 15-ші стандартқа сәйкес түсімді есепке алудың 5 кезеңді үлгісін қарастырамыз. Сонымен қатар кезең шығындары, өзге де шығыстар және қорытынды пайданы немесе залалды есепте тану. Жаңа айтып кеткендей, осы бұрынғы 18-ші стандарт түсім деп аталатын ол жойылып, оның орнына 15-ші халықаралық қаржылы есептілік стандарты осы кәсіпорын кірістерін есепке алуға арналған және оның аталуы клиенттермен бекітілген келісімшарттан түсетін кіріс. Осы стандарттың мақсаты және қолдану аясына тоқталайық. Стандарттың мақсаты ұйымның клиенттермен бекітілген келісімшарттан туындайтын кірістерімен ақша ағындарының көлемін, мерзімдерін, белгісіздіктер туралы қаржы есептілігін пайдаланушыларға пайдалы ақпарат айқындау жолында қолданылатын принциптерін бекіту болып табылады. Бұл стандарттың қолдану саласы. Мына төмендегілерді қоспағанда осы стандарт қолдануға міндетті болып саналады кәсіпорындар. Яғни қандай жағдайда қолданылмайды? Ол бірінші 16 стандарт жалдау саласында келісімшарттарға қатысты қолданылмайды. 4-ші стандарт, яғни сақтандыру келісімшарттарына қатысты қолданылмайды. Келесі 9-ші қаржы құралдары, 10-ші стандарт шоғырландырған қаржы есептілігі, 11, 27, 28 стандартқа қатысты осы келісімшарттар құқықтар міндеттермеге қатысты қолданылмайды. Сонымен қатар клиенттерге немесе әлеуетті клиенттерге сатуды жеңілдету үшін бұл стандарт қолданылмайды. Олардың арасындағы келісімшарттар үшін. Келесі тану. Төмендегі осы критерий орындалғанда ғана кәсіпорын кірісті таниды. Ол үш критерийге сәйкес болу керек. Біріншісі, келісімшарт бойынша тараптар келісімшартты мақұлдағанда және олардың тиісті міндеттемелерін орындайтын болса. Екіншісі, ұйымның өткізуге жататын тауарларға немесе қызметтерге қатысты әрбір жақтың құқықтарын анықтауына болатын кезде. Үшіншісі, өткізуге тиіс тауарлардың қызметтерін төлем шарттарын анықтауға болатын болса, осы ұйым стандартқа сәйкес кірісті таниды. Сонымен қатар тағы да жалғасы бар осы танудың. Келесі екеуі ол келісім шарттың коммерциялық мазмұны болу керек. Және соңғысы, сатып алушыға берілген тауарлар мен қызметтерге айырбас ретінде алынатын құқық өтемақы алу ықтимал болса. Осы 15-ші стандартта түсімді есепке алудың 5 кезеңді үлгісі, яғни моделі берілген. Алдында қарастырып кеткендей. Келесі екіншісі сұрақ. Бұл бізде кезеңді шығындарға қатысты. Кезеңді шығындарға 71-10, яғни тауарларды, өнімді, қызметтерді сату бойынша шығындар. Екіншісі әкімшілік шығындары. Сонымен қатар қаржылық шығыстар бұл кезеңді шығындар болып саналады. Бұлар өнімнің өзіндік құнына енгізілмейді. Яғни кәсіпорын пайдасынан өтеледі.
71'de 10 şotta bu tavırlarda aytılıp ketkendey jumıstardı kizmetterdi satuu menen balans şığındardı esepke aluuga arnalgan. Ol şığındarga kanday şığındar jatadı? Bu kasıborun koymalarında önümdirdi, ıdıstardı boğup tüyüge jumsalgan şığındar. Sonmen qatar jarnama şığındarı, jetkizip beruu şığındarı, satuu boyunşa şığındar jatadı. Өнімнің өзіндік құнын калькуляциясын жасаған кезде сату бойынша шығындар ол өзіндік құнын және өнімді жұмыстар қызметтер сатуға байланысты нәтижелерін есептен шығарған кезде ғана жедел түрде назарға алынады. Осы шот бойынша бухгалтерлік жазу көрсетілген 33-50 шотында өнімді өткізуге қатысқан қызметкерлердің жалақысы 31-50 әлеуметтік аударымдар, келесі материалдар жұмсалғаны және қойманы жалға алғаны үшін. Есептік кезең соңында 71-де 10 шоты, 57-де 10 шотымен жабылады. 72-де 10 бұл әкімшілік шығындар. 72-де 10 шотында есепке алынады және осы шот бойынша бухгалтерлік жазулар. Тек қана дебет шоты өзгерген, мұнда 72-де 10 шоты дебеттеледі, ал шығындар шоты кредиттеледі. Мұнда бізге қосып айтуға болатын корреспонденция бұл дебет 72-де 10, кредит 24-де 20, амортизация есептелуі негіз құралдарға, ал 72-де 10, 27-де 40 ол материалдың мыс активтерінің амортизациясына берілетін жазу. Кәсіпорында бухгалтерия есептік кезең соңында 72-де 10 шотын 57-де 10 шотымен жабады. Я сол кезде берілетін жазу. Келесі кезеңдік шығыстарға сонымен қатар айтып кеткенде 70-те 10 шоты сияқы бойынша шығындар да жатады. Осы шот бойынша берілетін жазу пайыз есептелген кезде 30-да 50 шоты кредиттеледі. Және есептік кезең соңында бұл шот 57 10 шотымен жабылады. Яғни байқасақ бұл шот кәсіпорынның пайдасын азайтады. Өзге де шығыстарға не жатады, қандай шығыстар жатады? Осы біздің шоттар жоспарындағы есепке алу шоттары бойынша біз сол шығыстарды атап кете аламыз. Бұл активтерді сату бойынша шығыстар, қаржылық емес активтердің құнсыздануынан болатын шығыстар, баға айырмасы бойынша, дебиторлық берешектің құнсыздануы бойынша, операциялық жалдау бойынша, биологиялық активтердің әділ құнының өзгеруінен болатын шығыстар, қаржы құралдарының құнсыздануынан болатын шығыстар және өзге де шығыстар. Төртінші сұрақ қорытынды пайданы немесе залалды тану. Жалпы кірістер 6-шы бөлім шоттарында есепке алынады, 60-та 26, 60-та 30 шоттарын қоспағанда. Және бұл олардың келесі бухгалтерлік жазу, олардың жабылуы көрініп тұр. 57-де 10 шотымен корреспонденцияланады. Яғни есептік кезең соңында 57 10 шотымен жабылады. Ал шығыстар 7-ші бөлім шоттарында есеп қалынады. Осы жерде келтірілген сол шоттар бөлімшелері және бұл бөлім 7-ші бөлім шоттарда есептік кезең соңында 57 10 шотымен жабылады. Сонымен қорытылайын болсақ осы тақырыбымызда кірістер есебі 15-ші стандарт бойынша жүргізіледі. Стандарттың атауы клиенттермен бекітілген келісім шарттар түсетін кіріс.
Осы стандартқа сәйкес танудың 5 кезеңдік үлгісі бар. Үлгісі берілген. Шығыстар, қандай шығыстар есепке алынатынын кәсіпорында көрдік. Ол кезеңдік шығыстар болады. Олар өнімнің өзіндік құнына қосылмайды. Одан басқа да шығыстарды атап өттік. Және осы 6-7 бөлім шоттары есептік кезең соңында 57-10 шотымен жабылады. Осылайша кәсіпорынның қорынды пайдасы немесе залалы анықталады. Назарларыңызға рахмет.